джон бивер қорқынышты жеңу бірінші бөлім рухани негіз қалау бірінші тарау рухани билік құдай берген билігімізді танып оны қолдануды үйренбесек басқа біреу сол билікті өзімізге қарсы қолданатын болады құдайға қызмет етіп жүріп ұққаным жаратқан иеміз бізді құдайдың аманатын орындауға дайындау үшін түрлі жағдайлар мен адамдарды қолданады 1983 жылы жұмысымнан шығып өте ірі қауымда толық қызмет етуге кірістім міндетім бағушыға ол кісінің отбасына қонақтарына қызмет көрсету болатын сол кісілердің күнделікті керек жарағын қамтамасыз етіп құдайға алаңсыз қызмет етулеріне септігімді тигізіп жүретін едім төрт жылдан кейін басқа бір ірі қауымда жастар қызметінің бағушысы болып тағайындалдым жаңа қызметке кіргеннен кейін басқа қалаға көшетін болдық бұрынғы әріптестерімнің бірі әйеліме жолғып, құдайдың маған арналған сөзін жеткізді. сол сөз әлі күнге дейін құлағымда ағаттықтан сақтандыратын қорғаныма айналды. адасқан сәтте даналық қиналғанымда күш қуат беріп келеді тура жолдан тайдырмайтын жарық жұлдызыма бе айналды құдайдан келетін қайсысы да сой ғойәлгі адамның лизаға айтқаны джон құдай берген белгін танып қолдануды үйренбесе сол белікті басқа біреу өзіне қарсы қолданады бұл сөз мен үшін өте әсерлі болды құдайдан келген даналық деп қабылдадым дегенмен оны қалай қолдана алатынымды жете түсінбеген едім ол кезде ондай түсінік бірнеше жылдан кейін келді. Өмірімді өзгерткен оқиға 90 жылдардың басында құдай қауымдарды аралап сен сенушілерге қызмет еткенімді қалайтынын Бір бірталай қауымды аралап шықтым көп сапарымның бірінде өмірімді өзгерткен оқиғаны бастан кешірдім соның арқасында құдайдың бірнеше жыл бұрын айтқан сөзінің мағынасын терең ұқтым қауымдардың бірінде сәрсенбіден жексенбіге дейін қатарынан бірнеше күн жиналыс өткіздік құдайдың құдіреті анық көрінді азаттық алған құтқарылған шипа алған адамдар көп болды құдайдың құзыры барған сайын күше берді бұрын нью йдж қозғалысына мүше болған әйел құдайдың кереметімен азаттық алды осыдан кейін әр жиналыста құдайдың құдіретін көрдік тоқсан шақырым жердегі ауыл аймақтан да адамдар келіп жүрді қауым бағушысы жиналыстарды тоқтатуға болмайды құдайдың бұдан да зор жоспары бар деді келістім сөйтіп тағы жиырма бір жиналыс өткіздік құдайдың сөзі сарқылмас бұлақтай ағып жатты Киелі рухтың дарындары әр жиналыста көрініс тапты. Жиналыстар басталғалы екінші апта кеткен еді кезекті уағызымды айтып тұрып артыма бұрылып қарадым сахнада тұрған музыканттар мен, ұзын саны 25-ке жуық бетпе бет келдім де осы сахнада тұрғандардың арасында күнә бар тәубе етпесеңдер күнәларыңды құдайдың өзі әшкерелейді дедім Мұна сөзді естіп мәссаған бұл сөз қалай түсті аузыма деп ойладым көптен бері уағыз айтып жүрмін кейде майланудың күшті болатыны сондай құдайдан келген сөз аузымнан шыққанда құлағым оны алғаш рет естіп өзім таңданатыным бар құдайдан шабыт келіп сөйлегенімде пайғамбарлық уағыздар айтылады санамда жаңа не айттым деген сұрақ туды бірақ сұрақ атаулыны ысырып тастадым өйткені айтылған сөздің құдайдан келгенін білемін. әлгі сөзді алдын ала ойластырған жоқпын бұл күшті әсері болатын жиналысқа келетін жұрттың саны күннен күнге арта берді үшінші аптадағы жиналыстардың бірінде артыма бұрылдым да сахнада тұрғандарға нұсқап араларыңда күнә бар тәубе етпесеңдер күнәларыңды құдайдың өзі әшкерелейді де қызметтен ығыстырады деп киелі рухтың жетелеуімен батыл жарияладым сенімім мен билігім арта түскенін анық сезіндім бұл жолы еш күмән болмады жаратқан е өз үйін күнәдан тазартуда төрелік өмірімізге күнә еніп кетсе киелі рух әшкерелеп түзетеді алайда киелі рухтың айтқанына құлақ аспасақ суы беремізде бара бара ен жар болып кетеміз бұның түбі жүректің шеменденіп құдайға деген сезімталдықтан мүлде жұрдай болуына апарып соқтырады сонда бізді немесе айналамыздағы адамдарды сақтандыруды көздеп құдай күнәмізді әшкерелейтін адамды жібереді құдайдың мақсаты күнәкәрді жазалау емес ескерту жасап апаттың алдын алу осыдан кейін де тәубе етпесек үкім шығарылады егер алдымен өзімізді өзіміз сынасақ құдайдың жазасына ілікпес ал бізге күнәкәр дүниемен бірге қияметте үкім шығарылмас үшін тәңір иеміз бізді қазірдің өзінде тексеріп жазалауда қорынтықтарға арналған бірінші хат он бір отыз бір отыз жаратқан ие күнәмізға біраз уақыт төзеді тәубе етіп жазаға ілікпеуімізге мүмкіндік береді жазалаған күннің өзінде де күнәкәр дүниеге шығарылған үкімге ортақ болмауымызды қалайды әкесі берген еншіні ысырап қылған ұл шошқа қорадан бірақ шыққанда ғана есін жиған еді мейлі сол аяқ болсын Еміздің әділетсіздік істегендер менен аулақ кетіңдер деген сөзін естігеннен шошқа қорада болса да ертерек ес жиған артық матай жазған хабар жеті жиырма үш тәубе етпесек күнәнің зардабын шегеміз бұл құдайдың қалауы емес рухани заңдылық паул елші былай деген еді егер алдымен өзімізді өзіміз сынасақ құдайдың жазасына ілікпес едік ал бізге күнәкар дүниемен бірге қияметте үкім шығармас үшін тәңір еміз. бізді қазірдің өзінде тексеріп жазалауда қорынтықтарға арналған бірінші хат 1131 бір отыз күнә рухани және тәни өлім уағыз айтып тұрғанымда құдайдың сахнадағы адамдардың бірін тәубеге келтіру үшін жазаламақ екенін анық сездім ол адамның кім екенін білген жоқпын қорқытуды көздеген шабуыл ертеңіне бағушы екеуміз кеңседе қызметке дайындалып отырғанымызда қызметкерлердің бірі кіріп келді оның айтуынша мадақтау тобының мүшелері әлденеге наразы түнеріп жүрген көрінеді мадақтаушылар күнде қызмет етуден шаршап жүрген болар деп түйген болса керек бағушы көңіл күйіне мән бере бермей сахнаға шықсын мадақтауды бастасын деді әлгі қызметшіге қарадымда, да тоқтай тұрыңыз бірдеңе болып қалды ма дедім осы сәттің қаншалықты күрделі сынақ екенін ол кезде білген жоқпын құдайдың адамдарға қызмет етіп оларды қорғау үшін өзіме берген билігі сұрапыл қарсылық тап болған еді жиналыстарда молынан көрініс тапқан құдайдың кереметтерін тоқтатпақ болған еді дұшпанымыз сол сәтте оны анық түсінбесем де жол айрықта тұр едім музыканттардың қатулы қабағынан жасқанып оларға айтылған сөзден бас тартсам рухани биліктен айырылар едім құдайдың айтқанынан бас тартпай табанды болсам қорқыныш пен жасқанудың күшін тас талқан етемін джон артыңа бұрылып қолыңмен ешкімді нұсқамайық, уағызыңды айта берсең де болады ғой мадақтау тобында нең бар қайта оларға құшақ жайып жылы лебіз танытқаның дұрыс емес пе сенің әлгі сөздеріңнен кейін жиналысқа келіп жүрген адамдар сахнада тұрғандардың қайсысы күнәкәр екен ол не істеп қойды екен деп бас қатыруда ал еш қайсысының күнәсі ашылмаса ше Бірнен бір күдіктеніп араларына от түспей ме ақырында жазықсыз біреу зардап шегеді осының бәрі қауымға зиянын тигізеді уағыздарыңның пайдасынан зияны көп болып кетпейді ме олай болса жаман атты боласың ал өзің қызметті жаңадан бастап жүрсің осы тәрізді мазасыз ойлар келе берді ендігі уайымым жағдайым қандай болмақ ертеңім не болады міне жасқан шақтық, адам санасын осылай улайды өйткені жасқаншақтықтың түп тамыры қорқыныш ол адамды үрейлендіріп қара басының қамы жөніндегі уайым тудырып сол уайымға батырып тастамақ ал сүйіспеншілікте қорқыныш жоқ шынайы сүйіспеншілік қорқынышты жолатпайды себебі сүйіспеншілік құдайдан көзін алмайды және өзінің емес басқалардың қамын ойлайды жохан жазған бірінші хат төрт он сегіз бағушы тіл қатпады үшеуміз қол ұстасып осы жиналыста құдайдың еркі толық орындалуын сұрап дұға еттік сахнада өзімізді күндегідей ұстадық дегенмен мадақтау мен табыну кезінде жүрегіме құдайдан ешбір сөз келмегенін байқадым. киелі рухтың жетелеуін сезіне алмадым бірақ құдай уәдесіне берік сахнаға шыққанымда айтар сөзімді аузыма салады деп ойладым мадақтау аяқталды бағушы хабарландыру жасады құдайдан сөз келер емес орнымнан тұрғанымда киелі рухтың жетелеуі келеді дедім ішімнен алдын ала дайындалып жұрт алдына дайын уағызбен шығатын мен емес мен құдайдың сөзіне терең бойлап зерттеймін мінәжат етемін ал сахнаға шыққанымда киелі рухтың жетелеуімен жүрегімдегіні алып шығамын бұл жолы олай болмады уақыт өтіп барады мен болсам не айтатынымды білмеймін аңдай бастадым құдай бағыт бермесе айтар сөзім жоқбағушы атымды атап маған сөз берді мінбеге жақын бардымда да мінәжат етейік дедім мінәжат еттік құдайдан сөз келмеді бірнеше минут бойы сыйындым ең жаманы мінәжатым құрғақ өлі болды аузымнан шыққан сөздер көкке қалықтаудың орнына аяғымның астына түсіп жатқандай не істесем екен деп ойладым забур жырларына негізделген бұрын айтқан уағызым бар еді соны айтпақ болдым уағыз майланудан жұрдай болды ойым жан жаққа бытырай берді құдай мүлде жоқ сияқты мына сөзді неге айттым не айтып тұрмын киелі рухтың емес абыржудың жетелеуінде кеткен сияқтымын ғой деген ойлар келе бастады құдай келеді де бәрін ретке келтіреді деп өзімді өзім, өзім іштей жұбатқан боламын алайда оңалған ештеңе жоқ жағдай барған сайын нашарлай түсті уағызымды аяқтадым ау әйтеуір жиналыс бас аяғы 35 минутта бітті абдыраған күйімде орныма барып отырдым Құдайым неге келмедің деп сұрай бердім жиналыстардың барлығы тамаша өтті ғой осы жолғысы ғана осындай болды Мұна адамдардың орнында болсам енді қайтып келмес едім еі бұл сахнада тұрғым келмейді сол күні бір қап құм жұтып қойғандай күй кештім таңертең көзімді ашқанымда сезгенім бір қап құм бір тау құмға айналыпты. Та. өзімді ауыр сезінгенім сондай түсектен тұрғым келмеді әдеттегі қуанышым жоқ ақыры орнымнан тұрып сыына бастадым құдайым неге келмедің деп тағы да сұрадым жауап жоқ күнә жасадым ба көңіліңді қалдырдым ба үнсіздік бір сағат мінәжат еттім сол бір сағаттың әрбір минуты арпалыспен өтті мадақтау әндерін қойып қосылып әндете бастадым жаратқан иемнің ауыртпалық рухының орнына мадақтаудың сәнді киімін беретінін білемін алайда жарты сағатқа созылған әндетуімнен кейін көңілім бұрынғыдан да нашарлай түсті не жазып қалдым? Неге жауап бермейсің түскі астан кейін сырттағы алңқайға барып сонда дұға етпек болдым бұл жолы шайтанды байламақпын мәселенің түйіні осы болса керек алайда өзін байлаулы сезінген біреу болса ол мен едім. үш сағат бойы құдайға сыынып шайтанға ақырумен болдым бар жеткенім даусым қарлығып қалды. Енді өзімді өзім осыншалық зор қарсыластыққа қарағанда құдайдың құдіреті бүгін ерекше болатын шығар сенімде нық бол джон» деп жұбаттым. Жиналыс басталды. Мадақтау табыну хабарландыру құрбандық беру менің күйім дәл сахнаға шыққанымда құдайдың құзыры келеді деп өзімді өзім сендіруге тырысамын бағушы атымды атап сахнаға шақырды. Құдайдың жетелеуін сұрап дұғай еттім. Нәтиже болмады. етнәтижебокешегідей бұрын айтқан уағыздарымның бірін айта бастадым тағы да сол жай күй. құдайдың құдіреті де жетелеуі де майлауы да жоқ. біраздан кейін достар мінәжат етейік былай болмауы керек дедім жиналғандар орнынан тұрды құдайға сыйына бастадық. Қорқыныш сына Бүкіл жиналыс дұға етіп тұрғанда құдайдан сөз келді 24 сағаттан астам уақыттан бері көктегі әкемнің үнін бірінші рет естідім джон сахнада сенің ту сыртыңда тұрған мадақтау тобының мүшелерінен жасқанып қалыпсың олар саған берілген билікке қарсы шығып бойыңдағы құдайдың дарынын сөндіріп тастапты осынау жұмсақ ескертумен бірге рухма құдайдың нұры қойылды. басқалар әлі де дұға етіп тұрғанда киелі рух маған әлденеден абыржып бойындағы дарының сөндіріп алған киелі кітап кейіпкерлерін көрсетті солардың рухани билікті қолдарынан шығар алып дәрменсіз күйге түскенін көрдім содан кейін өмірімді көз алдыма келтіріп өзімнің де сондай күйде жүргенімді көрсетті. көрсеттісолақ екен дұғада қорқыныштың күшін талқандай бастадым кітаптың эпилогында сондай мінәжат келтірілген келесі бір сағат 15 минутта құдай көрсеткен аяттарға сүйене отырып жалындаған уағыз айттым уағызымның соңында тыңдармандарымның үштен екісі қорқыныш рухынан азат болмақ оймен сахнаның алдына келді. Бұл сол жиналыстардың ең мықтысы болдбір апта өтер өтпестен сахнада тұрған адамдардың күнәсін құдайдың өзі әшкерелей бастады бас гитара тартатын жігіт күнде кешкісін ішімдікке тойып алады екен мадақтаушылардың бірі қауымға келіп жүрген қыздардың бірімен жыныстық қатынаста екен екеуі де қызметтен босатылды гитара тартатын жігіт қауымнан шығып кетті ал әнші жігіт тәубе етті кейін құдаймен қарым қатынасы қалпына келді біраздан кейін мадақтау тобының жетекшісі мен тағы бір топ адам қауымға іріткі салды қауым бөлініп мүшелерінің төрттен бірі бүлікшілерге еріп кетті артынша бүлікті бастаған мадақтаушы күйеуінің көзіне шөп салып ақыры ажырасып тынды қауымның жарылуына отбасылары талқан болды. Бір некесін сақтап қалды. Сол адамдар мені тым қатаң деп наразылық танытқан еді алайда құдайдың өзі оларға ескерту жасап осы апаттың алдын алмақ еді Ескертуге ескертугеқұлақасқандары дұрыс болар еді. сол қауымға кейін тағы екі рет бардым ондағы бірлік өте мүқты. Бағушысы, біздің қауымды құдайдың өзі тазартты қазір біз бұрынғыдан қайда мықтымыз қауымдағы мадақтау мен табыну сондай тамаша дейді. бұрын көп уақытын алатын кекіл де жоқ екен енді құдайға мың алғыс құдайдың сол 5 минуттық дұға кезінде істегені өзіңіз оқып отырған жолдауына айналды осы ақиқат жайында дүние жүзіндегі қауымдарды уағыз айттым қорқыныш рухынан азат болған адамдар көп. Сен барлығына арналған жолдау. маған ашылған осынау ақиқат тек қызметкерлерге арналған деп ойламаңыз Жасқан шақтығын жеңе алмай жүрген мәсікшілер өте көп жүрегі әлденеден шайлығып қалғандар қандай күшпен шайқасып жүргенін біле бермейді шайтанның басқа да айла шарғысы тәрізді қорқыныш та өңін айналдырып жасырынады біз қорқыныш рухының улы жемістерін күйзеліс жу, сенімнің әлсіреуін көреміз ал түп тамыры неде екенін біле қоймаймыз мен өзімнің жай ғана қаймығып қалғанымды әу бастан түсінгенімде сол жолғы рухани күресім соншалық ұзаққа созылмас еді сабағым үшін құдайға алғысым зор мәселенің түп тамыры болып табылатын қорқыныштан арылудың орнына көбіміз оның улы жемістерімен күресіп әлекпіз кейде уақытша жеңіске жетіп шайқас саябырсығандай болса да күресіміз бітпейді ағаштың жемісін түп түгел жинап алуға болады бірақ тамыры жұлынбаса жеміс қайта шығады осы бір айналып келе беретін жағдай әбден қалжыратады бұл бір шешуі жоқ мәселе болар деген ойға келеміз өзімізді дәрменсіз сезініп құдайдың бізді қойған тұғырынан түсіп қаламыз. осы кітап жасқаншақтықтың шын мәнінде не екенін түсіндіреді осы ақиқаттармен танысып оларды берік ұстануыңыз үшін сол арқылы иеміз иса мәсіхтің қызметшісі ретіндегі аманатыңызды орындауға қажет азаттыққа қол жеткізуіңіз үшін дұға етемін қорқынышпен алдағы сұрапыл шайқаста қалай жеңіп шығамын деп әлден ақ уайымдап отырған боларсыз өзімізді қинап жүрген нәрселердің не екенін түсінгенімізде олардан лезде азат болғымыз келеді алайда шұғыл шешімдер берікте тұрақты нәтиже бермейді әрі қымбатқа түседі осы жолдауды өзіме ашылған қалпында егжей тегжейлі баяндап бермекпін келесі үш тарауда біздің рухани позициямыз бен білгімізді түсінуден басталатын рухани негіз қалаймын иса шайтанды биліктен айырған сол билікті өзіне қайтарып алғысы келеді